Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен ерекше ыстық тағамның түрімен бөлісетін боламын. Бұл тағамды ұн қуырдақ цуйван деп те атайды. Моңғолдардың сүйікті тағамдарының бірі екен. Ең алдымен бізге қамырымызды илеп алатын боламыз. Жарты пиала суымызға бір жұмыртқамызды, аздап тұзымызды салып, осылай шайқап алып, араластырып, үстінен ұнымызды салып, орташа жұмсақтықтағы қамырды илеп аламыз. Иленген қамырымызды 1 сағат немесе 1,5 сағатқа тұндырып қойсаңыздар, қамырларыңыз өте ие қанып, әдемі болып тұнып тұрады. Сол арада біз енді подливасын дайындайтын боламыз. Етімізді, пиязымызды, картоп сәбізімізді бәрін осылай турап алып, біртіндеп қуырып шығатын боламыз. Осылай табамызға кішкене майымызды құйып, үстінен етімізді аздап қуырып, пиязымызды және картоп сәбізімізді қуырып, үстінен 1 стакан су құямыз. Суымызды құйып, кішкене уақыт бұқтырып қоямыз. Егер сіздің етіңіз тұздалған болса, тұзды аз салсаңыздар болады. Осылай суымызды құйып, бетін жауып, баяу отта 1 сағаттай пісіріп алатын боламыз. Сол уақытта қамырымызды жайып дайындайтын боламыз. Достар, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, подписательны басып, жанындағы все деген колокольчикті басып қойсаңыздар болады. Келесіде менің шыққан видеоларым сіздерге бірінші болып көрінетін болады. Және осы менің видеом ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Мен қамырды осылай жайып болғасын 40 минуттай бетін ашып қалдырдым. Осы уақытта беті кеуіп, қолға жабыспайтындай қамыр болады. Осылай видеодағыдай етіп кесіп, арасына кішкене ұн жағып, солай кеспе сияқты етіп кесіп шықтым. Сіздер егер асығыс болсаңыздар, табада қамырымызды өздеріңізге ыңғайлы етіп кусоктап кесіп, кептіріп алсаңыздар да болады. Осылай қамырымызды кесіп, дайындап қойған подливамыздың үстіне қамырымызды салатын боламыз. Бұл қамырымыз, подливамыз пісіп қалғасын, қамырымыз өте тез піседі. Астын баяу оттан сәл көтеріп, 10-15 минуттан кейін қамырымыз, тамағымыз пісіп шығады. Осымен біздің тамағымыз дайын. Мен бұл жерде 2 адамдық кешкі ас тамағын дайындадым. Сіздер көпшілік болсаңыздар, рецепті сәл көбейтіп жасасаңыздар да болады.